Сәлеметсіздер ме, құрметті ізденуші. Біз қазір суретті, картинканы, яғни JPEG, PNG форматтарын PDF форматына ауыстыру бойынша кішігірім нұсқаулық көрсетеміз. Ол үшін сізде интернетке доступ болса жеткілікті. Және браузерді ашамыз. Поиск жерге JPEG to PDF десек, бізге астына өзімізге ұнаған сайттарды ашамыз. Маған мынау ұнайды. Және суреттің тұрған жерін таңдап, суретті көрсетіп ашамыз. Міне, мына жерде өзімізге керекті настройкаларын таңдап аламыз. Мысалы, көп файл болса, мынаны алсақ, жеке-жеке жасайды. Егер птичка тұрса, біріктіріп жасайды бәрін. Конвертация және скачать. PDF форматына ауысты. Оп, оңай осындай.